Арма көрермен тікелей эфирде елге қызмет хабары жұмысын бастайды. Студия тізгінде Гүлдана Айдарқызы. Бүгін бізде талқынатын тақырып стратегиялық жоспарлау және реформалар жайында әңгіме өтетін боламыз. Студиямызға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар, таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі ұлттық статистика бюросының Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысы Ерназ Нұрланов. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Я құрметті телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан да хабарлап хат жолдаймын десеңіздер тақырып төңірегінде 37-235-1034 номеріне, не болмаса 52-24-49 номеріне хат хабарлама жолдасаңыздар болады, мархаббат. Ернарз Мырза, жалпы департаментте мемлекеттік қызметтерді көрсету ерекшеліктері және де оларды көрсетудегі бұзушылықтарды барынша азайту үшін қандай шаралар қолға алынуда бүгінгі таңда, осыдан бастасақ ең алғашқы сауалымызда. Қайырлы кеш, Гүлдана. Бізде Қазақстан Республикасының стратегия жоспарлау және реформалар агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінде жаңағы мемлекеттік қызмет ретінде біз өзіміз ондай жұмыс атқармайды. Бірақ осы мемлекеттік статистика туралы заңның 26 бабының 2-ші тармағына сәйкес мемлекеттік статистика органдарының пайдаланушыларға сапалы ресми статистикалық ақпаратты және статистикалық әдістеманы мемлекеттік статистика органдарының интернет ресурстарына жарияланады. Ол әрбір азаматқа, қолданушы, пайдаланушыға тегін беріледі. Тегін біздің сайтымызда stat.gov.kz сайтында барлығы орналасқан, біздің жұмыстарымыз барлығы. Және де осы заңның 3-ші тармағына сәйкес статистикалық ақпаратты тарату графигінде көзделмеген және оны әзірлеуге қосымша шығындар талап ететін статистикалық ақпараттар ақылы негізде беріледі. Ол ақылы негізде ақпараттық ақылы негізінде ұсыну қызмет көрсетудің регламентімен бекітілген стандарттарға, сондай-ақ мемлекеттік статистика саласындағы мемлекеттік монополия субъектілерімен бекітілген бағасына сәйкес ұлттық статистика бюросының ақпараттық есептеу орталығы ведомстволық ұйымы жүзеге асырады. Онда жаңағы біздің өзіміздің регламентіміз бар, графигіміз, сол бойынша біз жұмыс атқарамыз. 126 есептілігіміз бар. Одан тыс басқа да деректер, ақпараттар керек болған жағдайда или бізге жаңағы қолданушы хат жүзінде ұсынуға болады, болмаса жаңағы бюроның ақпараттық есептеу орталығына жүгінуіне болады. Енді жалпы мемлекеттік қызметке кіру және өткеру қалай жүзеге асырылады? Осыған тоқталайық. Мемлекеттік қызметке ол және Қазақстан Республикасының заңнамаларына сәйкес ол департаменттегі бос немесе уақытша бос мемлекеттік әкімшілік лауазымдарды орналасу үшін ішкі және жалпы конкурс жариялау арқылы жүзеге асырылады. Және ішкі конкурсқа айта кетсек, ішкі конкурс департамент және орталық мемлекеттік органдардың біздің департамент және ведомстволық аумақтық бөлімшелердің мемлекет қызметшілері қатысады. Ол және ішкі конкурсымыз үш жұмыс күнде жарияланады сайтқа. Және екіншісі жалпы конкурсқа қатысуға ол және тест рәсімдерімен алдын ала өткен және заңнамаларда белгіленген мәндерден төмен емес нәтижелер бар азаматтар жіберіледі. Конкурс өткізу туралы хабарландыру біздің стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің ұлттық статистика бюросының интернет ресурстарында және де Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметтер істері агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша сайтында жария етіледі. Және де онда біздің департаменттің мекенжайы, телефон, факс номерлері, электронды почта және бос лауазымдағы негізгі функциялар, міндеттері мен еңбек ақысының көлемі көрсетіледі. Және біліктілік талаптарына сәйкес конкурсқа қатысушыға қойылатын негізгі талаптар және құжаттар қабылдауға болады. Және айта кеткендей, ішкі конкурсымыз 3 жұмыс күні, ал жалпы конкурс күні 7 жұмыс күн көрсетіліп жарияланады. Және хабарландыруда көрсетілген талаптарға сәйкес келген кандидаттар әңгімелесуге жіберіледі. Әңгімелесу ол біздің департаменттің ішінде комиссия құрылады. Және де оған жаңағы агентство по госслужбе дейді, содан бақылаушы болады. Және де өзге де бақылаушылар қатысады. Жұмысқа кірушінің өзінің қалауы бойынша жаңағы басқа жерде тұрғылықты или келе алмау себебінен зум арқылы өткізуге ұсыныс беріледі. Зуммен қатысуға ол мүмкіндігі бар. Әрбір жаңағы тестісін өткізіп жаңағы мамандығы келіп жатқан жағдайда өзінің ұсынысын білдіруге болады. Документтерін жаңағы общий конкурс болса, жалпы конкурс болса, 7 күн ішінде тапсыруға сайтқа қалай жарияланады, сол кезде өткізуіне болады. Ал біздің департамент бойынша айта кететін болсам, бізде қазіргі таңда 11 бос орын бар, оның 5-еуі аудандарда, қалғандар біздің департаменттің ішінде.
katsam diyüşler bolsa yol aşık dokümentlerini tapsırıp bizge kelüge ruhsat. Jana 11 bos orun bar деп айтып калдыңыз, ия? Ия, ия. Сұраныс бар ма бұл орындарға жалпы және де қандай талап тілектеріңіз бар? Сұраныс енді бұл конкурс ана жол тағбырлыз өтті ғой. Өте қатты қазіргі жастарымыз көп, сұраныс аз деп айтуға да болады енді. Талаптар оған тест қазіргі таңда. Барлығының білімдері бар, бірақ тест тарапынан біраз қиыншылықтар тұрады. Тесттің жаңағы мемлекет тесті заң бойынша тапсыру сол ғана. Ал жалпы мамандықтар жәрмеңкесі дегенді өткізіп тұрасыздар ма? Мамандықтар жәрмеңкесі дегенді енді бізде өте қат көміз қой. Екі облыс бөлінгеннен кейін қазір біздің таңда өзі бүкіл облыс бойынша департаментте 101 мемлекет қызметкер бар. Сол бойынша енді жәрмеңкеде жәрмеңкеге қатысамыз. Бірақ қатысам деген жылайшылар енді бізде қазір таңда өте қат 11 орын бос тұр енді. Соған қарай. Ниеттер аз дейсіз ғой. Ниеттер аз. Бірақ енді жас енді статистика деген үлкен бір ғылым ғой. Статистикаға. Оған тартылып, өзімізде бір жас кезімізде не универді бітіресе осы мамандыққа келген болдымыз 2012-де. Осыға ары қарай тартып кетті. Бұл үлкен бір ғылым, бір саланы ғана емес, мысалға айтсақ бір жаңағы қаржылық деңгей деген емес, бүкіл саланы қамтитын қызмет деп айтуға да болады. Ары қарай тартып, өзіңіз ары қарай бір нәрсені ғана жалып кетеді ғой адамдар. Бір нәрсені сүйіп жалып кетті. Мұнда әр салада бар да қызықты. Әр адамға өзінің бір қызықты орнын табуға болады. Жаңағы жас мамандар болсын, жаңағы университет бітіріп келген жаңағы жас азамат азаматшаларға айтарым, мен статистиканың жұмысы өте жақсы. Бізге келулеріне. Енді өзіңіз айтыңыз, жаңағы 2012 жылдан бастап осы салада жүрмін деп, иә? Иә. 10 жылдан аса уақыт болды. Осы салада бір өзгерістер бар ма жалпы? Өзгерістер бар, өзгерістер жетерлік. Енді біздің халық санағы өтті осы 2021-де. Онлайн жүйесі өтті бұл. Бірінші рет болып тұр Қазақстанда. Онлайн жүйеде өтті, респонденттер былай тапсырды. Өзгерістер қазіргі таңда біздің ішіндегі есептіліктердің өзі жылдан жылға өзгерісіп, ішіндегі заттар өзгеріп, қазіргі таңда мобильный приложениелер пайдаланып жатырмыз. Үлкен бір қазір біздің өзіміз бұрын басшымыз оған Жандос Нұрланұлы деген, ол кісінің өзінің бастамасы да ылғи жаңа технологиялармен жұмысқа өте жақында. Қазіргі таңда өзгеріс көп бізде. Жаңашылдықтар бар, иә. Енді біздің WhatsApp желімізге хат келген екен. Биыл мен университет бітірдім дейді. Қаржы мамандығы бойынша, менің мамандығым бойынша Шығыс Қазақстан облысының статистика департаментіне жұмысқа тұруға болады ма, және қалай орналассам болады деген сауал жолдаған екен біздің көрермен. Әрине болады. Әрине болады. Ол өте қуанышты, бірақ қуаншадай. Қазір біз енді бір таяу арада жаңағы конкурс жарияланады. Біздің сайтымызды бақылап отыруға да болады. Біздің сайтымызда жаңағы қызмет агентство по госслужбе ғой. Сол кісілердің сайттарына қадағалап отыруға болады. Сайтқа немесінде сол кезде өзінің құжаттарын тапсырып, тестін өтіп, қолында тест болып, құжаттарын өтсе, комиссияның оң шешімі болса, нұрсын нұр болады, өтеді, жұмысқа келеді. Енді мына мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексін сақтауы қай деңгейде? Әдеп кодексін сақтау деген өзі біздің департамент бойынша айта кетсем енді бізде мемлекет қызметшілерде қызметшінің әдеп кодексін сақтау бойынша біздің әдеп жөніндегі уәкілін қадағалайды. Біздің департамент ішінде ол әдеп жөніндегі уәкілдің қызметін ұжымда бізде тағайындалған ұжымда беделді департаментте 24 жылдан астам қызмет ететін департаменттің басшысының орынбасары Кәрімова Жанар Мұратовна деген азаматша жүктелген. Ол кісі әдеп жөніндегі уәкілін 23 жылға әр жыл сайын жоспар бекітіледі. Сол жоспармен жұмыс атқарылады. Ол жаңағы 23 жыл бірінші арт жылдығында әдеп жөніндегі уәкілдің қызмет аясында біздің департаментте 7 іс-шара өтті. Оның жаңағы түсіндіру сұхбаты, дөңгелек үстелдер, семинарлар өткізілді. Және де мәдени нығайту мақсатында жаңадан қабылданған мемлекеттік қызметшілерге тиісті түсіндіру жұмыстарын өткізеді. Ол жаңағы қызметтік әдеп нормаларымен, мекеменің ішкі тәртібімен, ұжымдық мәдениетпен және де қызметкерлер арасындағы әдеп сақтау этикасы бойынша әңгімелесу өткізіліп отырылады. Біздің мекеменің ішіндегі мамандармен өтініш берушілердің құқықтары және бұзылуына жол бермеу үшін жеке және заңды тұлғалармен өтініштерін қараудағы қызмет тұрақты түрде жетілдіру үшін Zoom платформасы арқылы әділет басқармаларымен бірге біздің мамандарға құқықтық оқыту өткізіледі. Және ұжымда жалпы қабылданған моральдық әдептілік нормаларына сәйкес қарым-қатынас мәдениетті қалыптастыру үшін мемлекеттік қызметшілердің ой өрісін кеңейту және ұжымның қарым-қатынасын нығайту, ұйымшылдығын арттыру, корпоративті рухты көтеру мақсатында бізде көңілді бастамалар,
көңілді бастамалар. Мемлекет қызметшілер күніне орай осы жылы жаңағы спартакиада, ұлттық спартакиада спорттық немітті онда біз қатысып, жүлделі орындарға иеленді. Біздің мамандар өзінде қатысып, сонда 9 балақпен. Е, сондай-ақ жаңағы туым, тұғырым, елтаңбам, елдігім, әнұраным, айбыным атты мерекелік шаралар өтіп жатады. Жаңағы донор акциясы күнінде біздің департамент қызметкерлері жиі қатысады, онда белсенді. Мәдени рухани мақсат өсіру мақсатында біздің департамент қызметкерлері осы жылы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арнайы мерейтойына арналған челленджге қатысып, жаңағы Instagram, Facebook әлеуметтік желілерінде біз немелерін бәрін салып отырамыз. Енді айта кетсек, енді ұжымды біздің ұжымымыздағы моральдық психологиялық ахуалды анықтау мақсатында бізде анонимді пікірлерінде жүрді, сауалнамалар жүргізіліп отырады. Әр 90 сайын сол сауалнаманың қорытындысы бойынша біз департаменттің басшыларымен, департамент мамандарымен жаңағы әдеп жөндегі Карима Жанар Мұратовна, ол кісі әр азаматпен, әр жаңағы маманмен жеке бір жиналыс өткізіп, сонда сұхбат жүргізеді. Алдын алу үшін жаңағы пікірлерін деген сауалнама деген сол анонимді. Сол сауалнама арқылы біздің ахуалды анықтап, анализ жасап отырады. Жаңағы енді 90 сайын бұл кісінің енді өзінің жұмысы жоспарға сәйкес. Ол әдеп жөндегі уәкілдің қызметі туралы есеп бекітілген үлгіге байланысты ұлттық статистика бюросына және мемлекеттік қызмет істері агенттігіне жіберіліп отырады. Әр 90 сайын өзінің жұмысын, атқарылған жұмысын, сосын енді мерекелер немесе жаңағы аталып өтетін күндердің қарсаңында қызметшілерге, мемлекет қызметшілерге жаңағы сыйлықтарға қатысты жадынамалар таратылады, видеороликтер көрсетіледі. Жаңағы департаментке сыбайлас жемқорлыққа ішкі талдау жасалып, талдаудың анықтамасын бюроға жіберіп отырады, мысалға айтқанда дегенде. Енді мемлекет қызметшілер жаңағы үстеме жұмыс жасауын азайту мақсатында бізде демалыс күндері мемлекет қызметші жұмысқа шығады. Ол жаңағы ұлттық статистика бюросының біздің департаменттен жұмыстар задание берілген кезде ол жаңағы приказбен жұмысқа шығады, бұйрықпен. Ол жаңағы заңнамада көзделген демалыс күндерімен алады, немесе жаңағы өтемақы төленеді. Бір жарым есе өтемақы төленеді, немесе сол күннің басқа жұмыс күнінде алуға рұқсат беріледі. Ол барлығы жаңағы еңбек кодексінде бекітілген, сол заңнамамен жұмыс атқарамыз. Бізде жаңағы екіншіні айта кетсек, біздің департаментте компьютерлер автоматтандырылған. Таңертең сағат 9-да қосылады, сағат 6:30-да өшеді. Жаңағы бізде отырған мамандар артық жұмыс істемеудің мақсаты, жаңағы еңбек кодексінде көрсетілгендей, артық жұмыс істеген жағдайда приказбен шығып өтемақысы төленеді. Барлық жұмыстарын өз уақытында 8 сағаттың ішінде бітіру керек. Бізде сағат 9-дан басталып, бірден 2:30-ға дейін түскі үзіліс, одан кейін сағат 6:30-ға дейін бізде мамандар жұмыстан барлығы шығып, компьютерлер өшіледі. Отырам десе де отыра алмайды, компьютермен жұмыс істейді, өйткені бізде барлығы эстетикада болғандықтан. Компьютерлер өшіп, сол айтарым, бізде енді... Жалпы әдеп кодексін бұзатын қызметшілер бар ма? Әдеп кодексін бұзатын қызметшілер біз енді талдау ай сайын жүріп отырады, және әдеп кодексін ондай әзірге байқалған жоқ. Енді болашақта да байқалмайды деген ойдамыз. Әр нәрсе өз қадағалауымен. Заңға бағынамыз дейсіздер ғой. Жаңағы айтып кеттім ғой, бізде программа орнатылған компьютерде артық уақыт отырмайды. Инстаграм желілері әр уақыт күн сайын бақылауда. Жаңағы желіге бір ар намысты таптайтын бір немелер салынбау үшін біздің мамандардың тарапынан ол күнделікті бақылауда болады бізде. Түсінікті. Енді ұлттық статистика бюросының Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті немен айналысады? Біздің статистика бюросы Шығыс Қазақстан ауданы бойынша, біз 128 нысан бар есептілік. 128 нысан бойынша жұмыс атқарамыз. Ол ақпараттық бірыңғай әдіснама бойынша жинақталады, одан жаңағы ауытқуға жол берілмейді. Статистикалық байқалау респонденттерден есептілік жинау арқылы және халыққа тікелей пікірлерін жүргізу түрінде өткізіледі. Респонденттерді есептілікті жинау ол статистика жүйесінде біріктірілген ақпараттық жүйесінде жүзеге асырылады, жаңағы статистика жұмыстарына сәйкес, жоспарына сәйкес. 2020 жылы қаңтар тамызда біздің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті 128 жалпы мемлекеттік статистикалық нысан бойынша және 775 статистикалық жұмыс орындалды. Респонденттердің 15597 есеп қабылданған респонденттердің осы 8 айдың ішінде 222 статистикалық жарияланымдар әзірленді. Жаңағы біздің енді статистиканың негізгі жұмысы ол жаңағы ақпаратты жинау, өңдеу және таратумен айналысады. Енді қандай жаңағы ресми статистикалық ақпараттар дайындалды осыған дейін? Дайындалады. Осыған дейін ол бізде енді облыстың статистика органдары мен статистикалық жарияланымдар көптеген түрі шығарылады.
жана олар энди облыстын әлеуметтік экономикалық даму туралы ай сайынғы журналдар және статистиканың барлық саласы бойынша 90-дық және жылдық есептіліктердің көрсеткіштерін серпіні статистикалық барлық салалар бойынша электрон кестелер, баспасөздер, хабарламалар және хабарланады. Және барлық жарияланымдар біздің жұмыстың барлығы және жарияланымдар ұлттық статистика бюросының stat.gov.kz сайтында жарияланады. Және де оны кіру үшін stat.gov-ға кіріп, оның ішінде өңірлер батырмасын басып, және Шығыс Қазақстан деп өңірлерден Шығыс Қазақстан басып, сонда да барлық біз шығарылатын 222 деп айта кеттім ғой, соның барлығы сонда орналасқан. Және енді өз сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой, жалпы статистика біріктірілген ақпараттық жүйесі туралы, иә, осы туралы толығырақ біздің көрерменге ақпарат беріп өтіңізші. Бұл қандай жоба жалпы? Ол жаңағы статистика дегеніміз ол респонденттердің жүктемесін азайту мақсатында, біздің респондент деген бізге есеп тапсыратын жаңағы заң және жеке тұлғалар ғой. 2012 жылдан бастап деректерді онлайн режимде жинау бойынша жұмысын бастады. 2012-ден бастап ол жыл сайын жаңартылып, 2012-ден бастап басында бір есептен екі есептен бастады, ауыртпашылықтар болды, жыл сайын жаңартылып қазір барлық есептіліктерді қамтиды. Сауалнамалардан басқа барлық есептіліктерді қамтиды. Статистика жүйесі жылдан жылға жетілдіріп, қазір таңда онда жаңағы статистикада былай айта кетсем, бастапқы статистикалық деректі жинайды және сақтау өңдейді, орталықтандырады және веб технологияларын пайдалана отырып респонденттерге статистикалық нысандарды онлайн режимде толтыру баламалы нұсқасын ұсыну, жаңағы қағаз жүзінде емес, онлайн жүйеде. Оған бар жоғы жаңағы респондентке интернеттегі доступ болу керек, және де электрондық цифрлық қолтаңбасы болса жеткілікті, сол арқылы өз есептілігін тапсыра алады. Және ақпараттың серпінін ұсыну үшін пайдаланушылардың үлкен шеңберін ақпараттық талдау жүйесінде қолжетімді қамтамасыз етеді. Ұлттық статистика бюросының қолданыстағы ақпарат жүйесі бірыңғай инфрақұрылымдағы біріктірілген және деректерді онлайн режимде жинау ақпарат жүйесі респонденттің кеңсесінен шықпай ақ және өзінің есептіліктерін тапсыра алады. Және де бұнда айта кетсек, жаңағы екіншіден бұл және коррупционный рискті болдырмайды, өйткені респондент өз үйінен тапсырады, үйінен барлығын тапсырады, біздің мамандармен ара қатынас болмайды коррупционный рискті. Бізде еще және айта кетерім, біздің мекемемізде анна окно деген бар, бір терезе. Бір терезеге және қағаз жүзінде тапсырған жағдайда бір терезеге өткізеді де мамандармен сұхбат болмайды, бір біріне қарым қатынас азаяды. Және де бізде респонденттерге кабинет ашылған, 8 өзіміз ашып қойғанбыз. Келіп жағдай және өзі тапсырамын десе, онлайн жүйеде тапсырамын десе, немесе және сұрақтары болса есептілік бойынша кабинеттегі сұрауда 8 компьютер орналасқан мамандар қасында тұрады, көмектеседі. Енді көрермен хат жолдаған екен, мен бірнеше жауапкершілік шектеулі серіктестігінде бухгалтер болып істеймін дейді. Бюрода ашылған 1446 байланыс орталығы бізге техникалық қолдау жағынан өте көп көмегін тигізуде. Осы сәтті пайдалана отырып, сізге еңбектеріңіз үшін алғыс білдіремін және еңбек жолдарыңызға сәттілік тілеймін деп біздің бір тұрақты көрермен хат жолдаған екен. Рахмет. Ол жаңағы 1446 бойынша да айта кетсем, мен енді қазір енді мына 1446 деген бізде бюроның орталықтандырған нөмірі ашылған, онда және қалалық немесе ұялы байланыс телефонының нөмірлеріне тегін. Және де бізде сайтымызда stat.gov.kz сайтында онлайн кеңесші бар, немесе және телеграм бот бар, stat.gov.kz деген ботымыз ашылған, боттан сұрақтарыңыз ойыңызға болады. Ну жаңағы 1446 если жаңағы біздің енді қолданушы болсын, респондент деп айтпай қолданушы болсын, сайттан бір нәрсе іздеген жағдайда болса немесе таба алмайтын болса, бізде қазір өзіміздің сайтымыздың бюроның бұрынғы басшысымен сайтымыз өзгерген болатын, жаңарған болатын, ескі сайтымызда жұмыс істеп тұр және ол, бірақ жаңа сайтта барлық информациялар қолжетімді, да барлығы жақсы. Немеден ішіне бір нәрсені таба алмай жатқан жағдайда 1446-ға хабарласып жаңағы сайт бойынша немесін береді, немесе жаңағы респонденттеріміз есептілігін тапсырып бір нәрсені білмей немесе әдіснаманы білмей жатқан жағдайда 1446 нөміріне хабарласуға болады. Ол жаңағы единый колл центр. Сонда халыққа қолайлы дейсіз ғой. Халыққа қолайлы, иә. Жаңағы айта кетерім, жаңағы бізде қазіргі таңда осы 2023 жылы онлайн есеп тапсырғандар, онлайн есеп тапсырғандардың барлығынан 84% қазір, барлық есеп тапсырғаннан 84% онлайнға беріп отырмыз. Онлайн тапсырады респонденттер. Былай қарасаңыз енді 16% ғана қағаз жүзінде өтеді, қағаз жүзінде қалғаны бар 84% онлайн жүйеде өтіп жатыр. Бір жағынан қарасам ол жылдан жылға өсіп жатыр да,
Енді өзім де басынан бастап көрдім ғой. Басынан бастап көрген кезде біраз қарқын төмендеу болатын. Ол кезде бізге де жұмыс көп болатын. Қағаздан былай қарай қайтадан статистика кіргізіп отыру деген ол жұмыс өте көп болатын. Қазір таңда бәрі респонденттер өзі тапсырады. Оның ішінде арифметикалық, логикалық контрольдері бар. Енді бір жерден қате кетіп қалу деген ондайға немде жол берілмейді. Және де оның ішінде талдауға болады. Және бір кісілер бір жерден қателесіп кеткен кезде ол алдыңғы кезеңмен салыстырады есептілікті. Сонда салыстырып Sonra bir жерден қате кеткен жағдайда және болады ондай немелерді есептілік қой енді бір жерден өтірін басқа жерден қойып кету мүмкін. Сол себепті ол және статистикада ол жеңілдірек та. Олай қолмен санап мана қағаздан алып қарағанда статистика жүйесінде жеңілдірек болады. Бізге де жеңіл жұмысымызға да біраз енді мамандарды оңтайландырады та. Енді облыстағы көптеген жаңағы кәсіпорындарда есептілікпен қамтуға қалай үлгересіздер деген сауал туындап отыр. Жаңа енді статистика бойынша айтып кеттік қой, 84% онлайн деп. Енді бүгінгі шаруашылық субъектінің саны күннен күнге артып келеді енді. Бүгінгі 1 қыркүйекке 14980 заңды тұлға тіркелген. Оның 14630-ы шағын кәсіпорын. Қалғандары ірі мен орта кәсіпорындар. Ірі орта кәсіпорындар енді олар есептіліктерін уақытылы және түзеп жібереді. Өйткені оны есепшілер ауыспайды. Және орта шағын кәсіпорындар енді 14630 бір жағынан қиындық туғызады. Но енді жұмыстың немесінде ретінде респонденттер қамту бойынша есептілік бірыңғай және іріктемелі болып бөлінеді бізде. Бірақ екі жағдайда да біздің департаменттің есептіліктерінің қамтитын 100% қамтиды. Бұған енді есеп тарапынан субъектілер үшін департаменттің интернет ресурсында ақпараттық жедел орналастыруында бұқаралық ақпарат құралдарында жүргізілетін статистикалық байқау туралы хабарламаны жариялауының себебін тегізеді деп өзім ойлаймын. Енді қолданыстағы заңнамаға сәйкес бастап статистикалық деректерді тапсыру тәртібін бұзған үшін респонденттер ескерту және айыппұл салынады. Түрінде әкімшілік жазалау тартылады. Яғни шаруашылық жүргізу субъектілері арасында есептік тәртіпті көтеруге мүмкіндік береді бұл заң. Енді респонденттердің жүктемесін азайту мақсатында және айтып кеттім ғой, статистика жүйесі ол біріктірілген. Және енді біздің қазіргі таңда осы заңға байланысты есептілікті енді бұл статистика енді басынан басталған жоқ қой. Басынан басталған жоқ. Енді өзіңіз 2012-ден бастап статистика жүйесі дегендіктен әрбір жаңағы респондент болсын, кәсіпорын болсын өз есептілігін уақытылы тапсыруға тырысады. Жаңағы статистикалық ақпараттарды қалай алуға болады? Статистикалық ақпараттарды ол жаңағы айтып кеттім ғой, statgov.kz сайтынан немесе бізге хат жүзінде жолдауға да болады. Біз ақпаратты одан әр бір азаматшаға ақпарат пайдаланушыға беріліп отырады. Жаңағы есептік тәртіп жасқарту үшін жаңағы мемлекеттік статистикалық туралы заңның айта кетейін енді мемлекеттік статистикалық туралы заңның жаңағы 12-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес респонденттерге қатысты мемлекеттік статистиканың саласындағы жаңағы респонденттерге біріншіден мен қазір бірінші сұрақтымды айтып кетейін. Сіздің жауабыңызға жауап беремін. Респонденттерге жаңағы айттық қой, айыппұл ретінде салынады деп. Біріншіден бізде қазір заң бойынша бірінші ескерту жіберіледі. Ескертудің жаңағы 2 күннің ішінде жаңағы немесе есептілік кешіліп қалды, немесе ішінде қате кетті. Сол кезде 2 күн ішінде есептілікке жаңағы неме жіберіледі респондентке қорытынды. Респондент осыны алған күннен бастап 2 күннің ішінде өзінің есептілігін әкеліп немесе ішіндегі қателігін түзесе ол кісілерге жаңағы ескерту ретінде немесе ескерту ретінде немесілінеді. Ол кісіге штраф ештеңе болмайды, айыппұл ештеңе салынбайды. Ал енді 2 күннің ішінде 2 жұмыс күннің ішінде қолына алған кезде уведомлениен хабарландыруды қолына алған кезде 2 күннің ішінде есептілігін тапсырмаса немесе түзелмесе ол кезде уже айыппұл салынады. Сол қазір қорытындысы рәсімделеді. Сосын айыппұлдың және біздің 8 айда осы 2023 8 айында 23 респондентке айыппұл салынған болатын. Ескерту айыппұл салынды. Бірақ енді 2022 жылғы осы 8 аймен салыстырған кезде ол кезде уже 58 респондентке айыппұл салынған. Бұл енді 2,5 есе төмен деп айтуға болады. Енді қазіргі таңда 1 миллион 25 мың теңге болса, енді алдыңғы жылы енді өздеріңіз есептесеңіз 2,5 миллион теңге айыппұл салынған. Бұл 2 есе төмен деп айтуға болады. Енді жаңа сіздің сұрағыңызға бойынша айта кетейін, енді статистикалық ақпаратты қалай алуға болады дедіңіз ғой. Статистикалық ақпаратты ол жаңағы мемлекеттік статистикалық туралы заңына байланысты заңда белгіленген тәртіп бойынша мемлекеттік органдардың барлық статистикалық ақпаратты қамтамасыз етіледі барлығы.
жана айта кеткенде сұхбат барысында айттым ғой. stadgov.kz деген сайтта біздің ұлттық статистика бюросының сайтынан барлық ақпарат, біз жарияланған ақпарат. Сол сайтқа біз барлық хабарландыру ақпаратын бәрін сол жерге саламыз. Сол жерде алуға болады. Және деген жыл сайын департаментте ашық есік күні өткізіледі. Онда пайдаланушылар шығарылатын материалдарды танысуға мүмкіндік алады. Және деген бұқаралық ақпарат құралдарына департаменттен шығаратын баспасөз хабарламаларын тұрақты түрде жіберіп отырамыз. Кез келген жеке және заңды тұлғаларға ресми таратылатын статистикалық ақпараттарды алуға өтініш білдіруге құқылы. Жаңағы бізге енді жоғары оқу орындарынан студенттер мен ұстаздардың ақпарат алуға көбірек өтініш білдіреді. Енді біздің департамент жаңағы студенттер мен жаңағы біздің жұмыстарын немістеуге біздің департаментпен бірге жұмыс атқарады. Және де кез келген пайдаланушы бюроның сайтына кіріп Қазақстан Республикасының өңірлерінің статистикасы деген өңірді таңдап Шығыс Қазақстан облысы бойынша парақтарына жүгінуге болады. Бұл ақпарат департаменттен шығаратын статистикалық жарияланымдардың барлығы электрон түрінде орналастырылған. Егер де жаңа статистика органдарында сұратылған көрсеткіштер болса, органдар көрсеткіштер болса және оның ұсыну құпиялығы принципіне қайшы келмесе, облыстың кез келген тұрғыны оны алуға құқылы. Ресми статистикалық ақпаратты пайдаланушылардың бірдей қолжетімділігін қамтамасыз ету республикалық статистика органдарының қызметінің негізгі принциптері болып табылады. Жалпы енді WhatsApp желісіне бір телекөрермен хат жолдап, сәлеметсізбе дейді. Ауылдық округтер бөлінісі бойынша статистикалық ақпаратты алуға бола ма екенін білгім келеді дейді. Ауылдық округтер бойынша енді бізде аудандар бойынша статистикалық ақпарат бар. Және ауылдық округтер бойынша ол кісі ауылдық әкімшіліктен барып, әкімшілік ведомствосынан алады. Бізде ондай ауылдық округтер бойынша жоқ. Оның барлығы жаңағы алғашқы статистикалық деректер әкімшілік тарапынан болмаса, біз аудандық ғана бойынша бар бізде. Аудандар бойынша. Енді жалпы сіздердің ведомстволарыңыздан ақпараттың таралып кету ықтималдылығы жоғары ма, жалпы мүмкін бе? Жоқ, мүмкін емес. Енді ұлттық статистика бюросында Шығыс Қазақстан облысы бойынша департамент бойынша Қазақстан Республикасының енді республикалық ақпараттық қауіпсіздік саясаты қатаң сақталады. Бұл бастапқы статистикалық ақпаратты өңдеу мен сақтаудың әрбір кезеңінде құпиялықтарын сақталуын реттейді. Және статистика байқауларының әрбір нысанында мәліметтің құпиялығын алушы кепіл береді деген кішкентай ғана, бірақ аса маңызды жазба берілген. Оның үстінде жиналған деректердің барлығы оның есінсіз, қатынсыз өңделеді. Бұл әрине белгілі бір қиындықтар тудырады, дегенмен біз үшін зор маңызға ие, ережені сақтаймыз. Мүдделі пайдаланушылардың үшін ақпарат жиынтық түрде ұсынылады. Бұл шаруашылық жүргізу субъекті туралы нақты білуге мүмкіндік бермейді. Және де біздің мамандар және құпиялық ретінде сауалын қол қойып береді, құпиялық сақтау ретінде әрбір жаңадан келген маман. Құпиялықты қатаң түрде сақтаймыз. Енді жалпы бұқаралық ақпарат құралдарының жаңағы құралдарынан ауыл шаруашылығы санағы өтетіні туралы көзіміз шалып қалды. Бұл санақ туралы айтып берсеңіз. Енді санақ қазір ауыл шаруашылық санағы Қазақстанда 2025 жылы ұлттық ауыл шаруашылық санағы өту жоспарлануда. Ауыл шаруашылық санағында бұл ауыл шаруашылық өндірісінде әрбір қатысушының жеке қосалқы шаруашылықта немесе саяжай иесінен бастап ірі ауыл шаруашылық кәсіпорнына дейін елімізде азық түлік қорын қалыптастырудағы отандық агроөнеркәсіп кешенін өндірілетін өнімді дамытуға рөлі айқындайтын ауқымды шара. 2023 жылы және 25 жылдары ұлттық ауыл шаруашылық санағын дайындау және өткізу бойынша алдын ала іс-шаралар жоспарлар әзірленген. Іс-шаралар жоспарына сәйкес және 24 жылдары дайындық жұмыстары жүргізілуде. 2024 жылдың және 3-4 тоқсанында бізде пилоттық ауыл шаруашылық санағы жүргізіледі. Онда және 2025 жылы қалалық жерлерде саяжайлар мен жеке қосалқы шаруашылықтардың алдын ала аралау жүргізу басталады. Интернет желісі арқылы онлайн режимде 2025 жылдың 1 тамыздан 31 тамыз аралығында деп болжап отырмыз енді. Планшеттерді қолдану арқылы және 20 қыркүйек пен 20 қазан аралығында өтеді 25 жылдың. Біздің енді облыс бойынша айта кететін, енді облыста 2023 жыл 1 шілдегі жағдай бойынша 798 ауыл шаруашылық кәсіпорны және 9100 шаруа немесе фермер қожалығы тіркелген. 340 экономикалық қызмет түрі өсімдік және мал шаруашылығымен айналысатын бойынша дара кәсіпкерлерін саны 122 мың үй шаруашылықтары. Оның ішінде 74 мың ауыл жерлерді тіркелген. Қазақстанда бірінші ұлттық ауыл шаруашылығы санағы 2006 жылы және өсімдік шаруашылығы бойынша 2007 жылы мал шаруашылығы бойынша өткізілген болатын. Мынау енді қазір
Қазақстанда дайындық үстіндеміз барлығымыз. Санақ туралы әңгіме қозғалғандықтан және халық санағы бойынша тоқтала кетейін. Біздің 2021 жылы ұлттық халық санағы өткізген ерекшеліктері ұлттық халық санағы ерекшелігі. Қысқа нұсқа айтып өтсеңіз жалпы қорытындысы. Цифрлық технология қолданып отырып санақ өткізген ол бізге енді үлкен бір серпін берді. Біздің облысымызда. Жақсы, түсінікті. Ерназ Нұрланұлы, студиямызға келіп сұхбаттасқаныңызға рахмет. Бізде эфирлік уақыт шектеулі. Құрметті көрермен, бүгінге осы жақсы күндерде жүздескенше.